Әкетайым. Әкешім мен анашымның үлкен махаббаттарынан жаралған кішкентай бақытпын. Әкетай, мен қазір кіп-кішкентаймын. Бірақ кішкентай болсам да, анамның әр көңіл күйін бірден сезіп қоямын. Әкешім салмақты, ірі тұлғалы болса да, жүрегінің нәзік, мейірімге толы екенін біліп қойдым. Күнде қолыңыз тимей, шаруаңыз көп болса да, сіз мен сипалаған кезде өте бақытты күйге енемін. Әкетайым, бұйырса 4 айдан кейін сіздерді тағы да бақытқа бөлейтін боламын. Қасымызда асқар таудай еңбекқор әкем барына мен қуаныштымын. Қазір саған қиын болып жүргенін түсінемін. Сәл шыдашы, жақын арада қолғанатын болуға сөз беремін. Мені асыға күтіңіз. Сәлеммен, болашақ қызыңыз. Бар асылым, қызым менің. Үйге береке.